қорқыныш болғанға сізді жоқ екен деп қалсам? Не болды, Фира ханым? Кеше көп сөйлегенімнен басың ауырып қалды ма? Фара. Фера. Мен Фера десем, демек Фера. Хазан ұйықтап жатыр. Тиіспе оған. Түсіндің бе? Бар, ішің бұсса, шаруаларыңмен айналыс. Мен қазір кетем. Кешке келем. Ол кезге дейін, сенің не басың демалсын. Сен менің тілімді аласың, Синан. Енді мені тыңдайсың, балам. Туған күн демес. Мүмкін бұлай шығар. Онда нарцис қой, жоқ ол демес. Онда қалай. Бәлкім ғашық нарцис шығар. Синаның туған күні. Қанша сеті. Енді не? Не? Ойлан, ойлан, ойлан. Танысқан күндері. Қашан танысып еді? Мерей тойларын қай күні тойлаған еді? Қай күн? Қандай күн еді? Қазір. Қазір. Ешерде жоқ. Ешерде жоқ. Жексырындар, қай күні танысып едіңдер? Егер сен ештен естемесең, ол қаламды Синанға береді. Онда мен тағы да ақмақ нарцисс қызға айналам. Сен бір нәрсе істеуге тиіссің. Бәрекелді, құттықтайым. Сенің арқаңда әкем мен ағама қарсы шара қолданатын болдым. Жан құрбым, сені дәл қазір жақсы көріп кеттім. Мен де сені жақсы көрем. Қазір Ясеменге қоңырау шалам. Сен оны кездесуге көндіресің. Ясеменді жұбатып, қаламды аласың. Дер кезінде. Не болды? Селенмен сөйлестім. Ертең кездесесіңдер. Жақсы, ол саған көмектеседі. Нақұрыс, сот ертең болады. Егер Селинді көндірмесең, мына қаламды Синанға берем. Ол құпия сөзді оп-оңай бұзып алады. Селин, мынаған бірдеңе деш. Жақсы, жарайды. Қарғыс атсын, жарайды бүгін. Жақсы, Селин, мен бүгін кездесесің. Тамам, керенмейін. Жақсы, жарайды. Сакин ол, Синан. Сабрет, Синан, өтінем. Сабрет, балам. Салқын қандылықтан туымыз керек. Айтып тұрмын ғой, Йохан мен Ягыз мені тақымға таяды. Мені полиция іздеп жатыр. Қалайша сабырлы бол дейсің маған? Полиция сені іздеп жатқан жоқ. Мен олармен сөйлесіп қойдым. Бөлімшеге екеуміз барамыз. Қажет нәрсені айтасың. Сонымен бәрі бітеді. Жарай ма, балам? Бітеді. Әрине бітеді. Егер полиция біздің өтірігімізге сенсе, бәрі бітеді. Ал анау жауыз әйел еркіндікте сайран салып жүр. Бірақ бәрі бітеді. Бәрі бітеді. Ең бастысы сол, сен екеуміз, екеуміз балам. Сол әйелді табуымыз керек. Тыңда, оны енді полиция іздесін. Біз ештеңе істей алмаймыз. Соны мойындасаңшы. Ол әйел кез келген уақытта атылатын жанартау сияқты. Мен ол әйелдің отбасыма зиян тигізуіне жол бермеймін. Менің айтқанымды түсінбеген сияқтысың. Полиция ол әйелді онсыз да іздеп жатыр. Түсініп тұрсың ба? Оны біз табуымыз керек. Өзіміз табуымыз керек. Өзіміз. Ол әйелді сен табасың. Алдымен менің қолыма бересің. Содан кейін әділдік органдарына жазасын өтесің. Әйтпесе сен өтесің, Хазым Егемен. Сен немесе ұлың, яки
ана Есуастың ұлы. Фазилет ханым, қызыңыздың қауіпсіздігіне мен кепіл болам. Уайымдамаңыз. Кепіл болмай құрып кет. Менің қызымды тірдей көмді ме? Иә, көмді. Басқасы бос сөз. Басқасы мені қызықтырмайды. Ал сен не істедің Хазимеге мен? Тіпті полиция шақыруға рұқсат бермедің. Өйткені ол әйелді ұстағанын қаламайсың. Қылмысыңды жасыру үшін ештеңеден тайынбайтыныңды білемін. Кеше түнде мен бәрін түсіндім. Бәрін. Бірақ мен саған тыныштық бермейім. Тыныштық бермейім Хазимеге мен. Әлгі жындық атын қызыма істеген үшін жауап береді. Әйтпесе, сен ұлдарыңмен бірге жауап бересің. Қыздар, енді керемет тағамдар әзірлеңдер. Көрінісі де әдемі болсын, тамақ мол болсын. Бәріміздің қарнымыз тоятындай ақсүйектер жейтін тағамдар. Сонда керемет тағам дегеніңіз не? Мысал үшін кеше кешкі асқа долма дайындадыңдар. Зиялы адамдарға долма беруге бола ма екен? А? Мен долманы зәйтін майына пісірдім, одан артық не керек? Зәйтін майына пісірген дәмді долманы біз де істейміз. Хасибе күн сайын пісіреді. Бұдан былай не пісіретіндеріңді Шүкірие ханымнан сұрайсыңдар. Түсінікті ме? Бүгін не пісірейін Шүкірие ханым, не жегіңіз келеді? Мысал үшін бір таңсық ас. Таңсық ас әзірлеңдер. Біз өмірі жемеген, көрмеген ас болсын. Қалай десем екен, құдайымай. Ақ сүйектер жейтін тағам. Білмеймін, телефоннан іздеп көріңдер. Тауып, дәмі тіл үйретін бірдеңе әзірлеңдер. Бай бағландар жейтін тағамдар бар ғой. Не болды, қызым? Қайда барасың? Күйеуің әлі келген жоқ қой? Күйеуімнің әлі келмегенін білем, Шүкірияна. Кешкі асқа дейін бір жерге шығып келем. Болмайды, қызым. Тұрмыстағы елдің үйіне күйеуінен кейін келгенін қайдан көрдің? Ел жұрт не дейді? Тоқтай тұр. Күйеуің келсін, сосын екеуің қол ұстасып бірге серуендеп қайтасыңдар. Шүкірияна, бері келіп кетші, саған бір нәрсе айтайын. Жақсы, қызым. Жақсы, сендер жұмыстарыңыз істеңдер. Селин ханым не дерін білмей қалды. Енесі нағыз қазымыр. Жаңа телефоннан не көріңдер деді? Не? Керемет тағамдар дайындалу тәсілдері. Таңсық. Я, таңсық ас. Бұл сенің жатағың емес деп саған қанша рет айтам. Қызым, мен жаман ештеңе деген жоқпын ғой. Күйеуің келген соң серуендейсің дедім, басқа ештеңе айтқан жоқпын. Ештеңе демедім. Мен серуендеуге бара жатқан жоқпын. Менің бір жұмысым бар. Соны тындырып келем. Айтпақшы, қызметшілердің көзінше маған мұндай нәрсе айтушы болма. Сосын ең басты нәрсені ұмытпа. Түсінікті ме? Нені ұмытпауым керек, қызым? Сен бұл жерге менің енемнің рөлін ойнау үшін келген жоқсың. Қарай көрі мұны. Егер жеке жайдың ханымы болмағанда, ене болғанды көрсетер едім. Жарайды. Жақсы. Сабыр сақта. Келме деген не сөз? Шешенді көргің келмей ме? Анашым, менің оңаша қалғым келеді. Қайдағын айтпа. Айтқанда түсінбейсің бе, қызым? Әкелі балалы екеуі бір нәрсе ұйымдастырып жүр. Хазимеге мен әлгі әйелдің ұсталғанын қаламайды. Мені түсіндің ғой, қаламайды. Иә, мен де соны айтып отырмын. Енді менің көз алдымда боласың. Әрдайым анаңның қасында боласың. Егер менің барғанымды жақтырмасаң, дәл қазір барып, осы үйге алып келем. Әпке, бер телефонды. Анашым. Әпке, әуре болма, жарай ма? Сен қаламасаң, біз үйіңе бармаймыз, жарай ма? Бізді көргін келген кезде хабарлас. Жақсы. Иә, не істедің қазір? Әпкеңе жақсылық жасадың деп ойлайсың ба? Анашым, тиіспе оған. Соның қалауы болсын. Жайына қалдыр. О, Алла. О, Алла, о, Алла. Thank you.
Сәлем. Бірақ сен басқа адамды күткен сияқтысың. Кантемстан. Кел, кел. Кешіктің ғой. Күттіріп қойдың жаным. Доғар, Ясмин. Әкем мен ағама қарсы шығып, саған жақтаспайым. Бұл мүмкін емес. Дәмелен бе. Мені не керек екен білмейм, бірақ... Маған қажетті ақпар бермесең, құрбыңа құр қол қайтасың. Ақпар берсен болды ма? Қаламды бересің бе? Маған қажетті ақпарат. Үй басқарушы. Біздің үй басқарушы әйел. Қазанды ұрлап әкетті. Оны көрге көмді. Қазанды құтқарам деп Ягіз өліп қала жаздады. Көрге көмді ме? Кереме ханым ба? Баспа сөз бетіне басылмаған соңғы жаңалықтар осы. Енді қаламды бересің бе? Фазилеттің жынды туысы. Маған бұл ақпарат қызық емес. Онда ең қызық жаңалықты айтайын. Мұны әкеме өзім айтпақшы едім, бірақ әкем ашудан жарылардай болып жүр, тіпті жанына жуытпайды. Сен айт оған. Дайынсың ба? Ол Есуас, Фазилеттің ешкім емес. Балам. Алтын балам менің. Қазір сені маған қарсы айдап салып жатқан шығар. Әлгі сатқындар аузына келгенді көкіп жатқан шығар. Балам, саған бәрін өзім айтуым керек. Синан. Мені тергеді. Бірақ шыдамның да шегі бар. Болды, төзімім таусылды, жетеренді. Синан, бір жерге барып, асықпай сөйлесейік, жарай ма? Асықпай деймісің? Мен бөлімшеде күдіктер етті түсінік бердім. Бір емес, бірнеше полицейге шымырықпестен өтірг айттым. Мен жалған түсінік бердім. Бірақ болды енді, жетер, төзімім таусылды. Иә, басқаша аяқталғаны жақсы еді, бірақ осылай болды. Енді не істейсің? Ұрыс керіспен көз жасыңмен ештеңе шеше алмайсың. Әрине, басқаша болғаны жақсы еді. Дұрыс айтасың. Синан. Бетіме айт, әке. Бәрі сенің кесіріңнен болды. Синан балам, сен мен түсінбедің. Қысылма, бетіме айт, әке. Ол әйелдің көзінің құртайық дедім. Бірақ сен әдейі тыңдамадым десеңші. Ағаңның, қазанның сол жағдайға тап болуына сен кінәлісің деп айт. Балам. Мен болсам қайдағы бір есалаңды анашым деп, ағамды құтқармақшы болып жүрмін. Ақыры не болды? Содан қаһарман болдым ба? Әлгі жындыға көмектесіп, қазанды орға жыққан жоқпын ба? Синан өтінем. Ағамды тірідей көмуіне себепші болдым. Бәрін істеген мен, бәрі менің кесірімнен болды. Синан жетер. Балам өтінем, сабаңа түс. Сен онсыз да көзсіз ерлік жасап, ауыр жүкті көтеріп жүрсің. Бірақ осы да жетер. Мен бұған жол бермейм. Еш қашан.
Тыңда мені. Біз бұл мәселені шешеміз. Түсініп тұрсың ба? Сені ол әйелден құтқарамын. Мен сені құтқарам. Әкеңе сен. Жарай ма? Мен сені құтқарам. Сені құтқарамын, балам. Өз тәсілдеріммен құтқарам. Сен таңдай қағып отыра бер. Ал мен кетейін. Қаламды бересің бе? Кереме көр қазып жүрген Есуас әйел. Ол Фазилеттің туысы емес. Бұл ақпаратың маған неге керек екенін әлі түсінбедім. Мен қайдан білейін? Фазоға барып бопсалайсың. Ол саған асыл бұйымдарын береді. Ақыр ағам саған алимент төлемейді ғой. Сондықтан соған қанағат етуіңе тура келеді. Менің ақылыма мұқтаж емессің, солай ғой. Өтінем. Енді қаламды бер. Кешкі асқа дейін баруым керек. Байғыс Нил. Ол әлі де Синанмен бірге болам деп дәмеленіп жүр ме? Иә, сен де ағамнан ажыраспаймын деп дәмеленіп жүрсің ғой. Солай ма? Нилге дауа жоқ екен. Мен бар болғаны 2 жылымды жоғалттым. Ал Нилші, ол қанша жылын зая кетірді. Егер Хазан пайда болмағанда, олар әлі жүретін еді. Ясемин, сені мен Синанмен Нилді өсектеп отыратын уақытым жоқ. 6 жыл. 6 жыл, олар 5 жыл кездесіп жүрген. Мынау 6-шы жыл болатын, солай емес пе? Сен ақылыңнан алжасыпсың. Олар мерейтойын атап өткенді жақсы көретін. Есіңде шығар. Әсіресе Нил. Нил әр жыл сайын тұрмақ, әр ай сайын атап өтетін. Есіңде ме? Баданадай көздерін төңкеріп жіберіп, бүгін сүйіктіммен танысқаныма 17 ай болды, бүгін 24 ай болды, ал бүгін танысқаныма 37 ай болды дейтін. Үнемі бірдеңені тойлап жүретін. Саған дәрігерге қаралу керек. Жекем шығарып жүр. Менің есіме не түскенін білесің бе? Олар, кешір, олар қай кезден бастап жүрді? Ясемин, сенің жекең шықармаған, сенің жекең дертке шалдыққан. Алимент өндіріп алсаң, ең жақсы дәрігерге қарал. Тоқта, тоқта, қазір айтам. Қазір қай күннен бастап кездескендерін айтам. Есіңде ме, ол Синанға ай сатып әперген. Еркекке ай сатып әперген бір түрлі екен. Әрине, оны бір нәрсеге негіздеген шығар. Білмеймін, есіме түсер емес. Тек соны есіме түсірсем ғой. 14 сәуір 2012. 14 сәуір 2012. Ал енді қаламды берде, мені жібер, өтінем. Рас па? Онда мынау қаламды Нил мен Синанның мәңгілік махаббат үшін сыйға тартам. Сен аурусың. Ал сен нағыз ақымақсың. Селин, қане тезірек. Өтінем, қаламды алдым деш. Мен сені жақсы көрем. Он төрт, нөл төрт, екі, нөл бір, екі. Ашылды. Ашылды. Мынау лазерлі қалам ғой. Бұл менің қаламым емес. Қалайша? Мен құрыдым. Құрыдым. Қарғыс атсын. Ясемин. Қайдасың сен? Менімен бірге әрекет етуің керек.
Ол әйелден құтылмасақ болмайды. Бұл іс тек сенің қолыңнан келеді. Сен анамның көзін құртеп тұрсың ба? Керемеден құтылуымыз керек. Сондықтан бірлесіп әрекет еткеніміз жөн. Онда қолыңды қалтаңа сал. Сен бала сатып алудың жолдарын білесің Хазымеге мен. Кешір, бірақ мен туған анамның көзін құрта алмаймын. Осыдан қолыма түсші бәлем. Сабыр ет. Тыныштал, Нил. Сабаңа түс. Тоқта, тоқта. Жықсылап ойлан. Күшім неге жететінін бағамдап көр. Неге жетет? Тоқта. Асықпа. Асықпа. Тоқта. Адамды зеріктіріп жібердім. Мұны саған айттым ба? Зеріксең үйіңе бар. Әрине. Хазаның жағдайын біліп, саған баяндаймын. Хал жағдайын біліп, маған хабарлама жіберсең жеткілікті. Не болды? Шешесі де келген шығар. Солай елді көргім келмейді. Сәлеметсіз бе, Хазан ханымның анасы келді ме? Жетпей тұрған осет. Келген жоқ па? Рахмет. Сен алмай тұрмын. Уайымдап отырым. Түсіндің бе? Уайым дайымын. Болды әсір елеме. Пәтеріңе барып, жағдайын білесің. Мен бе әсір елеп тұрған? Бұл енді ойын емес, я қыз. Өзіңе қастығың бар ма? Жарайды. Сұмдық жағдайды бірге кешірдіңдер. Ол жақта не болғанында маңызды емес. Қалай, не үшін бір-біріңді жақын тартқандарыңды кім білсін? Бірақ бұл сезім сонда қалды. Түсіндің бе? Сол жақта жылп етіп, сол жақта ұмыт болды. Қалды. Моланың түбінде қалып кетті. Қисынды емес пе? Солай ғой. Бәлкім жаның қиналған кезде ерік жігеріңді де бірге көмген шығарсың. Оны түсінем. Бірақ сен қазір моладан шықтың ғой. Сен тірісің. Артық ойлардан арыл. Бәрін сол жақта қалдыр. Түбіңе жететін ойлардың бәрін сол жаққа көміп кет. Әлі де менің кеткенімді қалайсың ба? Әлі де сенің кеткеніңді қалай. Анаң келген шығар десем? Жоқ, ол келмейді. Уайымдама. Онда ас үйге барайық. Бұған қалай қарайсың? Анаң сорпа пісіріп кетіпті. Жүр.
Өзің шебер, мен аш емеспін. Хазан, маған бірдеңе айтқын кеп тұрма? Жоқ, саған солай көрінген шығар. Жақсы онда. Егер ішің пысса, әңгімелескін келсе, мен әрғаша неде болам. Қалай? Түсінбедім. Не қалай? Ягыз. А. Ягыздың жағдайы жақсы Хазан. Ягыз, моладағы сұмдық жайттың бәрін ұмытқан. Өз-өзіне келді. Бұрынғыдай күліп, әңгімесін айтып отыр. Сергіп көңілге жақсы боп қалды. Кешегі түн туралы мүлдем ойлап отырған жоқ. Хазан, Ягыз түнде болған жайты ұмытып кетті. Яғни, оған қатты әсер еткен жоқ. Ол бәрін ұмытты. Ол түк болмағандай жүр. Меніңше, сен де солай істеуің керек. Өйткені, әлі өзіңе келе алмағаным көрініп тұр. Өз-өзіңе келуің керек. Бәрі дұрыс. Ақырында өзіме келе бастадым. Сол дұрыс. Саған ауыр соққанын түсінемін. Ягызға да. Дегенмен, бұл жағда Ягыздың жанына із қалдыра алмады. Сен де қатты мән берме, Хазан. Өмір жалғасып жатыр. Сен де бәрін ұмыт. Сен де жаныңа із қалдыруына жол берме. Жарайды. Мен Ягызға кеттім. Кино көреміз. Жақсы, көңіл көтеріп қайт. Қаласаң сенде жүр. Бізге қосыл. Көңілің аулансын. Сен де ұмыт. Өтті, кетті, бәрін ұмыт. Қалай екен? Тамаша, ойында ма? Синанды күтіп отыр. Саған қарағанда Хазанның еңсесі көтеріліп қалған. Ас үйге кіріп, сүйікті тамағын істеп жүр. Мен жоғарда болам. Мен кино қояйын.
Ягыз Хазан бәрін ұмытқан сияқты. Ол артына қарайламайды. Сен де қарайлама. Әрине ұмытады. Менің дертім жүрегімде. Әке, мен қайтайын, қайырлы түн. Сенан, бүгін осында қал. Қазанды өткен жолды жалғыз қалдырдым. Қазір Қазанның жанында болуым керек. Оны жалғыз қалдыралмайым. Бер қара, сен қатты қамағып тұрсың. Бұл түріңмен ағаңға да, Қазанға да көмектесе алмайсың. Керек емес, бала. Тағы да ашуға бой алдырат деп тұрсың ба? Өзім жіл Еркет Отай кенже балаңа сенбейсің ғой, солай ма? Менің Еркет Отай кенже балам ағасы үшін ер жүректік жасады. Өзіңді өзімшілмін деме. Мыналар бірдеңе ойластырып тұр. Бір қитұрқы жоспар құрды. Қазан немесе ағам. Кім екен? Білмеймін, қалалық нөмір. Қазір. Жауап бер. Қоңырауға жауап бер. Неге? Тез тұтқаны көтер. Әлгәйел. Синан, сенің қателесуге қақың жоқ. Тұтқаны көтеріп, қажет сөзіңді айт. Тыңдап тұрмын. Балам. Бала, балапаным, құлыным, ұлым. Болды, қой, жылап тұрсың ғой. Не айтып тұрғаныңды түсінбедім. Маған ренжідің бе? Ашуландың ба маған? Шыныңды айтшы, балам. Әрине, ашуландым. Анашым. Балам, ұлым. Анаң сенің жолыңда құрбан болуға дайын. Шешең сен үшін өмірін қиюға да әзір. Жаным, дауысыңды соңғы рет есту үшін хабарластым. Сен әлгі опасыздан құтқармақшы болған едім, балам. Естіп тұрмысың, сені құтқармақшы болдым. Тоқта, тоқта, тоқта. Асықпа, сәл сабыр ет. Бұл телефонмен айтатын әңгіме ме? Балам, ертең кінәмді мойындайым. Жоқ, тоқта, тоқта. Олай істеуші болма, сабыр ет. Сені мен қауышқаным жаңа ғана ғой. Балам, балапаным, құлыным менің. Тыңда, одан да ары қарай не істейтінімізді шешіп алайық, жарай ма?
балам, көшеде тұрсың ба? Мен дайынмын. Қазір шығам. Ахмет! Ахмет, қане тұр. Тезірек. Аналарды қуып жету керек. Қане, қане. Шықтым, бара жатырмын. Барам. Уайымдама деймін. Ажырасатын әйелмен бет-бет кездесуге дайынмын. Аз қалды сүйіктім. Бұл сот ісін бүкіл Түркия талқыламаса қарада тұр. Ұстай алмадық деген не сөз? Ол қашып кетті ме? Біз барлық қауіпсіздік шарасын қолдандық, Ягіз Мұрза. Алаң болмаңыз. Қазанды қорғасаңдар болды. Жақсы, жақсы. Тамаша, ойымда ма? Ол Синанды күтіп отыр. Өйткені біз Синан екеуміз сүйістік. Түсінікті ме? Дәл қазір бұл номермен байланыса алмайсыз. Дыбыстық белгіден кейін хабарлама қалдырыңыз. Таң қалмаймын. Синан, Гёкханның айтқан сөздерін ұмыт. Сенімен сөйлесуім керек. Бұл маңызды. Саған бір нәрсе айтуым керек. Мен де. Қазан, мен. Қай кезге дейін көрпенің астында тығылып жата бермексің. Дегенмен бұл жағдай Ягыздың жанына із қалдырамады. Сенде қатты мән берме, Қазан. Өмір жалғасып жатыр. Сенде бәрін ұмыт. Сенде жаныңа із қалдыруына жол берме. Ойлама оны. Өтті кетті, бәрін ұмыт. Бәрін ұмыт. Ол әлі келген жоқ. Ясимен бәріне де істеп жүр. Егер ол келмесе ше? Келет, Гёкхан Мырза. Басқа амалы жоқ. Бірнеше минуттан соң мына жерден басыңыз бос еркек боп шығасыз. Осы күнді қанша күткенімді білсен ғой. Білмейсің. Бояны бұрысқа дайын бап келіпті. Жек сұрын. Мейлі. Тамаша. Демек, өзінің құрбан қып көрсетпейді. Гёкхан Мырза, сабырлы болыңыз. Ол адвокатсыз келіпті. Оның адвокаты болған, бірақ... Айла шарға. Өзі ойлап тапқан айласы. Адвокатсыз қалдым деп, сотқа шағымданып қылмыңдайды. Бірақ мен бұл әйелді білем. Бұдан бәрін күтуге болады. Гёкхан егемен, Ясимин егемен, мәжіліс салына кіріңіздер.
жатқандарыңды көреміз. Тағы да жауап берулеріңізді сұраймын. Ажырастыру ісінің хаттамасымен келсесіздер ме? Иә, келсем. Ханым өтінем, иә немесе жоқ деп жауап беріңіз. Иә, сот мырза. Хаттамамен келсем. Жауап беруші Ясемин Егемен. Ажырасу ісі бойынша хаттамада жазылғанның бәрін қабылдап, күйеуіңізбен ажырасуға келісім бересіз бе? Міне, мұны мен келіспеймін, судья мырза. Менің күйеуіммен ажырасқым келмейді.